Мен кезінде репортер болғанмын, тіпті ең кәсібилерінің бірі болғанмын десем де болады. Жұмыста да басқа адамдарды аңдуым керек болатын. Басқалар оны қаласа да, қаламаса да, ол дегенім жақсы тығу керек деген сөз. Мысалы, көрінбей жүру керек. Менің қолымнан келеді, ал сенің қолыңнан мүлдем келмейді. Жарайды. Мен Дора Скёртпін. Көмек керек. Мен өмір қорында жұмыс жасаймын. Шын ба? Иә. Вау, керемет. Бара бер. Брок мырза, өтінемін, тыңдаңызшы мені. Алдыңғы жолы сіз оны кінәлағаныңыз дұрыс. Сіздікі дұрыс. Жарайды, маған бәрібір. Қазір ол зертханасына үйі жоқ адамдарды жинап алды. Олар өздері түсінбейтін қағазға қол қойып жатыр. Жасалынған тәжірибелерден олар қайтыс болуда. Барлығы өліп жатыр. Сіз көрдіңіз бе? Иә. Қане? Сізге не үшін сенуім керек? Себебі ол шындық. Мен оған сенгенмін, бірақ түпкі мақсатымыз осы әрекеттерімізді ақтайды деп өзімді сендірдім. Бірақ барлығын көрген соң мен... Полицияға хабарласыңыз. Оларға бармаймын. Мен отбасым үшін қорқамын. Ол өте қауіпті адам. Онысын мен білемін. Онымен өткізген бір сұхбатқа бола. Ертесінде мен жұмысымнан айырылдым. Мен мансабымнан айырылдым. Әйелімді жоғалттым, тіпті пәтерімді де. Маған қымбат барлығын жоғалттым. Не үшін? Ол мені жай ғана жойып жіберді. Ал егер сізде шынымен де оған қарсы айғақтар болса, онда одан сіздің қорыққаныңыз жөн. Мен қорқамын. Өзіңізге басқа батыр тауып алыңыз. Мен бұған қатыспаймын. Осының өзі ақ жетеді. Не жетеді? Адамдардың бәрін құтқарам деген сандырақ. Құрып кетсін. Сау болыңыз.